төрткүл дүниені қалтыратқан коронавирусқа қарсы әлемдік карантин жарияланды. Қазір өндіріс, фабрика, зауыт сынды ірі кәсіпорындардың жұмысы тоқтады. Көлік қозғалысы, адамдардың жүрісі шектелді. Айналасындағыны елемей, ентелей асыққан екі аяқты пенденің қайнаған тіршілігі бір сәтке дамылдағандай. Ау! Пассажиры, где вы? Ау! Бұл сәт адамзатқа ауыр тиді. Тіршілік үшін жан таласып үйренген пенделер лашсыздан жазуға көніп үйде отыр. Адамның басқан ұмытып, өмір үшін жан таласып кетуі табиғат анаға оң әсер еткендей. Мәселен, карантин жариялаған аймақтарда азот диоксидінің құрамы азайған. Індет тараған Қытайдың ауасы тазарғанын НАСА агенттігі хабарлаған еді. Соңғы бір айдың ішінде атмосфераға түсіп жатқан көмір қышқыл газы 25% азайған. Көк түтіннен көк аспаны көрінбейтін Алматының да ауасы тазарыпты. Тіпті көшесінде қырғауыл зорғалап жүр. Смотри, людей нету, фазаны по дорогам ходят. Вот смотрите. Шикарно. Никакого смога тебе. Никакого вообще. Настолько все чисто. Свежо. Туристердің қарасы үзілмейтін Венеция каналдарының жағалауында қазір тыныштық. Ары-бері сабылған моторлы қайықтар қаңтарылып тұр. Қала тұрғындары су тазарып, балық келді деп қуана желіде таратып жатыр. Осы күндері Алматы мен Нұрсұлтан қалалары карантинге жабылды. Көрінісі көңіл құлазытады. Көліктер жүреді бар. Мен баяғыда 85-89 жылдары Алматы сияқты болып тұрды. Әр жерде машина бір көрініп шығады, қарағай штабтары. Сондай болып тұр енді. Алланың құдіреті десеңші. Азан қазан Алматыны бір сәтте тым-тырыс қылды. Біздер асып-тасып кеткеніміз ғой өзі. Құм қуыт, құтыршылықпен, ешнәрсеге мән бермейміз, айналамызға қарамаймыз. Адамзаттың өз қателігінен өршіген коронавирус әлем үшін ауырсын болып тұр. Оның себеп салдарын таразыға тартқанда лашсыз ойға қаласың. Бір құдірет, ойлан адам баласы деп тұрғандай. Амандық болса, бұл сыннан да өтерміз. Тек әлгі ескертуді есте сақтағанымыз абзал еді.